Сапарда немесе тұрғылықты орында дәрет алу үшін су таппаған адам не істейді? Әрі су қолданып дәрет алуға мүмкіндігі жоқ науқас адам не істемек? Таям мұ? Ол дәреттің не ғұсылдың орнына беті мен екі қолын білезігіне дейін таза топырақпен сүрту. Әрі бұл су табылмаған кезде немесе ол болса да оны қолдануға деген шама мүмкіндік жоқ кезде жасалады. Топырақ дегеніміз жердің беті. Мейлі ол топырақ, не басқа нәрсе болсын. Әрі науқас адамға да, егер су мен дәрет, немесе ғұсыл алу, оның өліміне, не ауруының асқынуына, не сауығып кетуінің кешігуіне алып келетін болса, таямым жасау шариғат тарапынан рұқсат етіледі. Және оның бұндай жағдайы әдет, немесе сенімді шыншыл мұсылман дәрігердің хабарымен белгілі болады. Әрі орнынан қозғала алмайтын науқас та, егер оған көмектесетін ешкім болмаса, су таппаған адам сияқты таяммум алады және қайталамайды. Сондай-ақ, өте суық күні суды қолдану өліміне, немесе ауырып қалуына, немесе ауруының асқынуына алып келуінен қауіптенетін адамға да, егер ол суды жылытуға мүмкіндік таппаса, таяммум жасауға рұқсат етіледі. Сол сияқты өзіндегі бар суына өзі қазір, немесе алдағы уақытта ішуге мұқтаж болатын, немесе егер оны қолданса, онда болашақта судың болмауы оның өзінің немесе шариғат тарапынан құрметтелетін малының қайтыс болатындай, немесе қатты зиян шегетіндей шөлдеуіне алып келетін болса да, таямум жасауға рұқсат етіледі. Әрі таямум сапарда да, тұрғылықты жерде де рұқсат етіледі. Таямумның сипаты. Жерге екі алақанмен бір рет жай ұрып, бетпен екі алақанды білезікке дейін сүрту. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай жасасаң жеткілікті деп, екі алақанымен жерге ұрып, сосын оларға үрлеп жіберіп, содан соң екі алақанымен бетін және екі қолын білезігіне дейін сүртті. Әрі дәретті бұзатын нәрселер таяммумды да бұзады. Өйткені ол соның орнына жасалады. Ал адам намаз оқып жатқан кезінде суды көрсе, онда оның дәреті әрі соның себебінен намазы да бұзылады. Ал егер ол суды тек намазын аяқтағаннан кейін көрсе, онда оның намазы дұрыс болады. Әрі ол оны қайта оқымайды. Тура сол сияқты дұшпанның кетуі, науқас адамның жазылуы, немесе қатты суықтың кетуі сияқты суды қолдануға деген шама мүмкіншіліктің пайда болуы да таямумды жоққа шығарады. Өйткені үзірмен рұқсат етілген нәрсе сол үзірдің жойылуымен жойылады. Әрі таямум дәрет пен ғұсыл жарамды болатын мерзімге дейін жарамды болады және таямум алған адам таямум мен парыз және нәпіл намаздарынан қалағанын оқи береді.